Ұшайық біз бірге қағып қос қанат. Сенің жауың маған дұшпан қас болады. Мына біздің достығымыз секілді баламыз да бір бірімен дос болады. Менің досым мен әрке жақтаған.